Табысыңыз күнделікті өмір қажеттілігіне жетіп жатыр ма? Неге халықтың басым бөлігі кедей? Еңбекақы артқанымен неге ол азық түліктен артылмайды? Армысыздар көрермен, бұл сұрақтар шыны керек бағдарламасында жиі көтеріледі. Бүгінде осы сауалға жауап іздейміз. Мәжіліс депутаты да оның төңірегінде ойын ортаға салыпты. Тарқатып көрейік, ендеше кеттік. Қазақстанда кедейлік шегін анықтау үшін оны ең шекті күнкөріс деңгейімен байланыстыру керек. Бұл есептеу әдіснамасы да өзгерісті қажет етеді. Және де халықтың азық түліктен бөлек басқа да тауарлар мен қызметтерге шығаратын шығыны осы әдіснамаға енгізілуі керек деген ойды бүгін мәжіліс депутаты Айқын Қоңыров мәлімдеді. Халық қалаулысы, қазір елімізде нақты табыс деңгейі қоғамды толғандырып отырған басты мәселенің бірі екенін айтты. Я, оны аңғару қиын емес, өйткені қаншалықты еңбек етсе де, халықтың табысы азық түліктен артылмайтын көзбен көріп жүрміз. Оның үстіне, шыны керек бағдарламасының бірнеше шығарылымында түрлі тақырыптарды қаузағанда, көрермен пікірде осыған саяды. Жұрт еңбек ақы түрлі салаларда өскенімен дүкенге барып азық түлік алғанда әмияны ортайып қалатын жиі айтады. Сауда-саттық жасауға барып, қарапайым дастарханға қажетімен толтырғанда, бағаның шарықтаған байқамайды емес, оны қатты аңғарады. Бір дүкенге барғанда, кем дегенде 5-10 мың теңгенің қайда кеткенін білмей қалатыны рас. Менде сол көпшіліктің бірімін, оны күнделікті өзінде көріп жүргенімді де айта отырайын. Алған затың 5-6, бірақ төлеген құның қомақты. Айқын Қоңыров халықтың басым бөлігі кедей дейді. Бұл ащы болса да шындық. Азық түлікпен қатар өмір болған соң баспанасы бар, оның ақысы да арзан емес. Оның үстіне көпшіліктің басым бөлігі жалдамалы пәтерде. Ақшаның қомақтысы азық түліктен кейін баспанаға жұмсалады. Қанша жерден қол жетімді тұрғын үй алу бағдарламасы ашылып жатса да, баспана мәселесі әлі де шешімін таппай отырғаны ойландырары сөзсіз. Бұл өмірге ең қажеттісі. Оның үстіне тұрмысқа қажетті заттарды сатып алу керек. Одан ешкімде қалыс қала алмайды емес пе? Тұрмысқа қажетті қызмет түрлеріне де жүгініп жатады. Оның да ақысы арзан емес екені мәлім. Ал депутат не дейді? Қазір жұмысы бар болса да кедей болып отырғандар саны артуда. Я, үкіметте қарап отырған жоқ, ең төменгі еңбекақы көлемін арттыру механизмдерін ұсынуда, тіпті өмір сүрудің шекті көрсеткішін де өсіруде. Бірақ үкімет тарапынан жасалып жатқан шаралар жеткіліксіз дейді. Орынды сөз, естеріңізге салсақ, жаңа жылдан бастап бірнеше салада еңбекақы 30%-ға артты, бірақ жалақы өскен сайын бағалар да шарықтап барады. Былайша айтқанда табыс сол қалпында, көпшілікке құлақ түрсек. Жалақы қаншалықты өссе, баға одан да еселеп көтеріледі дейді емес пе? Бұл мәселені қалай шешуге болады? Депутаттың өз ұсынысы бар. Ол ең төменгі еңбек ақыны, орташа жалақы көлемімен және нақты өмірге қажетті шығындар көлемімен байланыстыру керек. Айта кетейін, депутаттың мына ойының да салмағы бар екен. Айқын Қоңыровтың айтуынша, сонымен қатар ең төменгі айлық көлемі ең төменгі күнкөріс шегінен жоғары болу керек. Неге? Өйткені әр отбасында жұмыссыз отырған азаматтар бар дегенді алға тартты. Статистика бойынша еңбекақы өскенімен ол қазақстандықтардың өмірін жеңілдетпей отырғанын назарға салды. Өйткені ең төменгі еңбекақы нақты баға өсімінен әлдеқайда төмен екенін де ескертті. Жоғарыда айтып өткенімдей, мәжілісмен отандастарымыздың 50% отбасылық бюджетінің тең жартысын азық түлікке жұмсайды дейді. Я, өткен аптада шыны керек бағдарламасында азық түлік қымбаттады деген тақырыпты қозғап едік. Былтырғы көрсеткіш бойынша тіпті әлеуметтік азық түлік тауарының бағасы 10%-ға өскенінде айтып едім. Депутат мырза, ең төменгі күнкөріс шегінің 70%-ын есепке алып кедейлікті анықтау қисынға сыймайтынын ескертті. Сондықтан да күнкөріс шегін қайта қарау керек дейді. Оны қайта қарап қоймай, әлемдік стандарттарға сәйкес қарастыру қажет деген пікірін айтты. Шыны керек, депутаттың бүгінгі көтерген мәселесі халықтың жанды түйткілі. Оның ойымен менде көпшілікте келісері сөзсіз. Айтылған ойды естір құлақ көп болса екен деп
тілейік. Еңбегіңіздің нәпақасы күнделікті қажетіңізге жарап жатыр ма? Ол жайында көрермен ойыңызды Атамекен бизнес арнасының YouTube-тағы парақшасында жаза отырсаңыз болады. Еңбегіңіз қажеттілігіңізді ақтасын ағайын. Ертеңге дейін аман сау болайық.